алматыда бұрынға әйелін көшіде ұрып соққан ер адам 25 тәулікке қамауға алынды александр ким есімді ер азаматтың телефонды жерге бірнеше рет соғып сындырып артынша әйел адамға аяусы соққы жасаған видеосы тараған еді алматының полициясы ер адамның ұсталғанын хабарлады енді жаңа заңға сәйкес әйелін ұрып соққандар әкімшілік жазамен құтылмайды әйелді қылмыстық жазаға тартылады денсаулыққа жеңіл зиян келтірсе 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде яғни 740 жүз теңгеге жуық айыппұл төлейді айыппұлдан бөлек 200 сағатты қоғамдық жұмыс пен елу тәулікке қамауға алу да қарастырылған ал жарақат орташа болса екі жылға дейін сотталады әйелдің денсаулығына ауыр зиян келтірсе үш жылдан сегі жылға дейін бас бостандығынан айырылады